аға, білесіз, мен деген сол жаңағы 10 күн оңтүстік Қазақстан облысына барып зираттап қайттық. Зираттап қайтқанда арт-терапия дейді, бір суретші профессор Бақтыбек Тәлкенбаев деген аға, сол деген сол жаққа шақырып, жаңағы Ресейден келді адамдар, сонымен барып олар жаңағы зираттайды, сосын деген сурет салады 12 квадраттан. Өзінің бір методикасы бар, енді суреті өте керемет. Сол туралы мен енді видеодан біраз жібердім ғой. Сол. Ол ата жол емес, ол деген 12 квадраттан салатын суреттерін көрсетерміз. Ғарышпен байланысты, адам жан дүниесімен байланысты сурет салған сайын негатив шығады екен, адам ашыла береді екен, чакралар ашыла береді екен, сондай методикасы бар екен өзінің. Сол жаңағы зираттайды да сурет салдырады. Осы туралы мен бір айтып кетейін деп едім. Өйткені зираттап оңтүстік Қазақстан үшін біраз жерге бардық. Сосын соңында түйіндісін айтарым. Белгілер туралы айтып кетсеңіз Иә, сіз. бұл енді зират дегеннің өзі әр заманға қарай өзінің бір біз мысалы қазақ жеріндегі барлық осы зиратты орындардың бәрі ол бір мына отан үй. Мінекей. Оның енді кіретін есігі болады. Оның өзінің ішкі қағидасы болады. Оны Құдай көрсетеді да. Мына қазақ халқына енді осы біз зираттың басын қанда бірінші біз Түркістан болу керек. Түркістан барлық зираттардың зиратта осы енді қазығы Түркістан. Оған Әрбір да бардық оны Енді кеше. тұрады, енді мен айтып кетейін ма осы зираттың. Әрбір сол зираттаушы, жең адам, бастаушы адам бірінші неден басталу керек? Бірінші мына Түркістанға барып Арыстан бабадан өту керек. Ол қағида. Бірінші шарт. Егер де Арыстан бабадан, неге біз Арыстан бабадан өтеміз? Өйткені біз Арыстан бабадан біз сол Ғиса пайғамбар менен өліммен кездесеміз. Мінекей. Яғни рухани өлу керек. Сенің ішкі дүниелерің рухани өлімге есебін беру керек. Сол Арыстан бабадан өткеннен кейін барып енді екінші біз жандық тұрғыда біздің орнымыз Яссауи мінекей жандық тұрғыда. Сонан кейін осы Түркістаннан кейін тарам тарам әр мысалы зираттардың өз мақсаты болу керек та. Жаңа сол енді қай бірін қыршылтен бұл біздің енді өзіміздің ата жолымыздың сол енді бір тармағы. Яғни Түркістаннан өткеннен кейін біз дереу қай бірін қыршылтенген. Себебі неге? Біз анадай өлімнен өттік. Енді мына жандық тұрда жүрегімізді оны ені сол көрсеттік мына айнасы мына Яссауи сонан кейін бар біз енді мына қайберен қыршылтенге келеміз. Қайберен қыршылтенге келгеннен кейін ол жерде енді біздің мына сыртқы бүкіл өрісімізді жеті өрісімізді тазарту яғни бес қуатпен жалғану осы қайберен қыршылтен кілті яғни тау деген өзі бес қуат бес дүниелік жалған. Мысалы осы неге қырық шілтен дейді? Бүкіл дүние үшін бәрі сол қырық шілтен қай берін қырық бір нәрсемен қырық бір әулиемен байланысты. Бүкіл дүниедегі біз қандай ісіміздің өсін рухани тұрғыда ол сол бір қуаттарының жүйесіне жалғанып тұрады. Сондықтан біз қай берін қырық шілтен адам ата хауана дейді. Ең өмірдің яғни бұны айтқанда өмір дейді. Алла тағаланың сегіз сипаты бар ғой. Біз сол сегіз сипаты енді соның сегіз сипаты қай берін соның өмірдің есігінен оны кіреміз да енді қайбірін кіршетен бұл жерде яғни енді бір ғылымға жалғану. Сол жерде тұр ғой енді мысалы дастархан тұр ана түйе тұр дейді әйелдің жатыр тұр дейді көрсеткен шығар мына ағаш тұр дейді осылардың бәрі сол белгілердің бәрі неге оны осы ғылымның жер бетіндегі бейнеленуі айналып келгенде осыны бір 41 сол белгісі бар біздерге тән ақылымызға сан үш түрлі су бар ол жерде көздің я бұлақтың дейді осының өзіне осы жаңа соңында арт терапия дегеннің өзі өзі төрт нәрседен тұрады жалпы терапия дейді адамға жаңа арт терапия мына көру сурет салу арқылы жаратылыстану яғни көз арқылы ішкі дүниені сонымен мына қуаттық жүйеге жалғану екінші мынау музыка ол адамның мына үнді қабылдау несі енді бұған біздің күйшілік нені осы домбыра осының бәрі соған жатады да бұл да терапия. Уақытында музыка тыңдау керек, бір керек күй тыңдау керек. Бұл да қобыз терапия. деген Көрдің бе? Мынаның бұл екінші жағы енді адамның өзі ол есту қабілетін не қылатын. Мына көру қабілеті ғой енді сурет салу. Енді есту қабілетін. Мына сурет салу, қолөнер осының бәрі көру қабілетін жатады. Енді мынау есту қабілетін. Сонымен қол жұмыс істету. Сөйтіп барып енді қол жұмыс ол домбыра тартып ана осының бәрін кете береді да. Сонан кейінгі тағы бар. Үшінші ол тағы терапия. Адамды ойлау қабілеті. Мінекей енді сіздердің осы мына көру қабілетіңіз мына сурет салу ол да енді дұрыс өте өнер ғой. Сол арқылы енді сіздер енді осы мына
қалған екеуін түгендеуге келе жатсыздар да, мынау сондай жерлерде бұл жер тыныштықтың жері, ойпат дейді. Яғни ой қуаты бар. Ана 41 түрлі ойдың қуатын аласың ана жерден. Арыстан бабадан андай қуатты, осындай, мына ой қуаты тыныштық. Яғни біз уақытымыз тоқтайды. Уақытымыз тоқтайды, өзіміз тағдырымыз. Сол тағдырымыз мына әлемдік тағдырға жалғанады бұлай. Сол жалғанының бір түрі. Енді айта берсе, ол жерде хикметтер көп. Бұлай байқаған шығасыз, мен де енді басты осы дінді зерттеуге ата дәстүріне келгенде көп нәрсеге сенбейтін едім да. Әруаққа сенем барының. Кәдімгі тәңір бар, әруақ бар, біз қазақ болғанбыз, біз осындай керемет болғанбыз деген кәдімгі осының бір жындылық болды да, бірақ қалған нәрсенің бәрін оны мен сұрайтын тұғым, осы маған физикалық түрде, математиканы түсіндір деп айтатын тұғым да. Сөйтсем, бұл біздің физикамыз, математикамыздың білген білімімізден әлдеқайда жоғары ғой екен. Кейіннен барып, біраз жылдан кейін түсіп, сосын білмейтін туралы қазір білетін дәрежеге жеттім. Яғни адам өзінің білмейтін туралы білген сайын, көп нәрсе, мысалы, қазір біз деп, білмейтініміз жоқ та, бәрін білеміз. Ананың бәрі мынадан пайда болды, мынау не болды. Бірақ оның аржағында білмейтін өмір тұрған, оның көлеңкесі тұрған, оның неден пайда болған, біз оны ол туралы ой жүгіртпейміз мінекей. Сондықтан бұл да енді білмейтін білімді меңгеру, яғни ақыретке есікті ашу. Қабыл болсын жараттаңыз енді. Жақсы, келесі біздер деген келесі күні Қазығұрт тауына көтерілдік. Өте керемет жер екен. Негізі қазақтар көп айтады, осы жер Нұх пайғамбардың кемесі тоқтаған деп, мен сенбейтінмін. Бірақ ана жерге көтеріліп тұрып, мен неге әбден сендім соған бар ғой. Нұх пайғамбардың кемесі тұрған өткен керемет жер екен. Негізі біз Қазақстан далада тұрамыз ғой, Ақтөбе облысында. Бір сезім пайда болады да, осы деген тұрып жатқан жеріміз теңіздің жаңа астығы ғой деп ойлаймын. Сондай бір сезім пайда болатын да, қайда жүрсем де. Сол ана жаңа Қазығұртқа көтерілгенде, жаңа кең дала көрініп тұрған сияқты ол көрінеді. Жаңағы мешітте болдық, үңгірде болдық Нұх пайғамбардың. Осы Қазығұрт туралы айтып берсеңіз аға. Мына жалпы енді Қазығұртты мына қазір Құранда айтқан Жүдей тауы дейді. Қазығұрттың екінші бір аты Жүдей кезінде Жүдей деп аталған. Жүдей деген тау мынау. Осы бес қуаттың менен онда қазір ол құпия таңбалары бар. Онда көп математиктер түсінбесе, әлем бір есепшілер түсінбесе, оны қазір жариялағанмен ол әшейін тек бір не сияқты. Маған сол көрсеткен Қазығұртта бұрын қазық болған екен екі. Қазық ұрған деген аты. Қазық ұрған, қазық ұрған деп айтты. Соны мына бұрын біреуін уәде деген, біреуін уәжіп деген екен. Соны екі қан, сол екі қазық тауып болғанда соның арасына келіп, кеме тұмсығын тіреп тұрған екен. Якір сияқты мінекі. Нұх пайғамбардың кемесі жүріп тірелген дейді. Бұны мынау Әли Асқар Байғұттың шежіресінде айтып кеткен, оны Шымкенттің жаңағы жазып жатыр ол шежер, ол енді сол 70% сол шежері біз ақиқат мінекі. Қазығұртқа келіп кеме тоқтан, кеме қалған, кеме қалмаса несі қалған деген осы бір әңгіменің өзі шығады. Кезінде осы мына Қазығұртты қарасаң, мына әлі кезге дейін мен қанша мүмкін былай ғылымдық тұрғыда Қазығұрт енді тау шөккен, төмендеген, қанша дегенмен бір не сияқты ма, бірақ төбесінде сол бұлт тұрады да. Байқаңдар, бұлт сол жерде тұрады. Бір. Сонан кейінгі мен осына күмән болып жүр, енді бір хикметін айтып кетейін, бұл жердегі Қазығұрт тауының мен де сол Ақбұрат таудың басына бардым. Ақбұратын бір зираттап барды қасымда енді. Қазығұрттың енді Ақбұраға барды. Ақбұратыға барды, сол кезде қасымда енді өзінің әйелім бар, бір шофер бала бар, қызым бар, құдашамыз бар. Шамалған адам мен бардық. Бардық та түнде енді мен төргі жағында жаттым да, түнде дәрет қысып жатты да шыққым келіп. Шығайын десем алдарың бәрі ұйықтап жатыр, аттап өтемін ба, оянып кетемін ба деп жаттым. Болмағаннан шықтым. Бір айдың сәулесі сияқты болып тұрды да, жарық қылып қарасам, даланың бәрі жарық. Сосын енді ана Ақбұратаның төмендегі ерлердің несі бар, әжетханасы. Соған барып, әуел құманды су аз екен, енді соған әуел дәрет алып алдым да, енді сөйтіп те өзенге құманды толтырып алайын дедім. Сөйтіп толтырып алдым да, сосын қарасам бір ненің суреттері түсіп тұр да суға. Аспанға қарап қойып қалсам, шошып кеттім. Жұлдыз қасымда тұр да, жерде бүйтіп. Тасылап тұрсаң енді қаншама жұлдыз, ана отырып алдында енді өмір көрмеген жұлдыздар, мен қасында тұрған қол ұстанар жерде тұр да, ана жерге жақындап келген да, соңында алдында маған батаға түсіп есіме түсті, саған жұлдызды мына алдыңа тартар жайы бар деді да алла тағала. Сондай бата естіген, мен оны ұмытып кеткенмін ғой, сол кезде естіп енді ана қара қызықтап отырмын, өмір көрмеген жұлдыздар да,
ойлаймын, мынауым таяқ тастам жерде мынауың бірден лақтырсаң тиетін сияқты да. Сондай бір сезімде біраз отырып қалдым. Сол есіме түсті, мен дәретке келдім ғой. Мен дәретімді не қойдым, сыртқа шықтым, жиектің неге төбеге шықтым да дәретімді алып алдым да, енді қайтадан қарасам жұлдыз кетіп қалды, қайда, жоғарыда тұр да. Енді оны сосын енді бұл да бір маған бір сондай бір алланың бір көрсеткен хикметі ғой деп келіп жаттым. Ешкімге айтқан жоқ. Таңертең тұрып енді жаңағы шофер бала сұрайды жаңағы, сол аға дейді, сіз түнде шыққан кезде машинелер келді ма дейді да. Жоқ дедім, сенен басқа бұл жерде машина жоқ қой дедім. Даланың бәрі жап жарық болып кетті ғой дейді, машинаның фарлары толып кетті ғой дейді. Көрдің ба, оған да сонда жарық қой, жұлдыз келген кезде шынында кәдімгі машинаның жарық сияқты бәрі жап жарық болып кетті да. Жарық болғанда ол бөлек жарық болды. Сонан кейін енді кейіннен барып сонан кейін мен мән бере бастадым. Қазақта осындай киелі орындарда бір белгі болып қарады ғой. Сол барған жерде мен қай жерге барам, бірінші түнде не болатынын жұлдызды қарайтын болдым да. Жұлдызды қараймын, сонда Қорасан бабаның басында осындай осындай көп әулиелердің басында жұлдыз деген кәдімгі арасына сиятын орын жоқтай көрінетін күндер бар да. Бізге ненің қажеті жоқ, телескоптың. Сондай қазығұрттың басында ешқандай телескопсыз жұлдыз санайтын кезінде ата бабаларымыз соны пайдаланған. Ол деген не өзі? Яғни көктің есігі деген сөз. Яғни жақын сол жерге келіп Нұх пайғамбардың кемесі қалған деген дерек. Ол нақ осыдан кейін барып мен енді Нұх пайғамбардың кемесі қалған деген сөзге сендім. Ана жұлдыз көргеннен хикмет көреді тұғын. Менде күмән болып жүрді, ол қалай айтты, ол қалай біреу дейді. Сонан кейін енді мен сұрағым басталды. Сонда Нұх пайғамбар бұрын қазығұрт қалай атаңды? Жуди деді. Енді жуди тау деді да. Жуди, жуди деп атарды. Сосын мен тағы да сұрадым мен атаған. Ондай болса енді мен бір нем сызықтық белгісін көрсет дедім да. Маған енді сенбеймін, маған енді сызықтық белгісін деді. Сонан анау әйелім арқылы сызып тұрып көрсетті. Сызық маған сызып бер дедім да. Соны былай деп әйеліммен суретке өте бір не да бала кезінен. Суретін сызып берді, сол сурет менде қазір тұр енді. Осындай мына екі не болған, сонда белдеу бар екен, бес белдеу. Өзі бір сосын бір алақан сияқты сондай таңбалар түсті. Мынау деді, бұл ана көктің несі енді қазық. Жаңа қазығұрт дегеннен шығады. Жарайды дедім, енді олай дұрыс екен. Енді мен сұрадым, онда кеме қайда кетті ал? Өтірік расын білейін деп. Тағы сұраймын, сосын тағы оқығанда жауап келді. Кемені біздің ата бабаларымыз бұзып, бөлшектеп Арабия жеріне апарып тығып қойған екен. Арабия жеріне апарып тыққан екен. Ол кезде Арабия мен екі ортада жол болған екен, өтетін таудың арасында. Сосын кейіннен жауып қойған дейді, кәдімгі түйемен өтетін жол болған екен. Сол ана үңгір сияқты сондай жол болған екен, кейіннен оны жауып тастаған екен. Сол Арабия жерінде тығылып жатыр деді. Ол енді мен сұрадым ғой, енді ол қай жерден сонда кеме келді дедім де, енді Нұх пайғамбар қайдан келді дедім, Кения аралынан келді деді. Кения аралында жасалды деді. Енді берілді ғой, енді сол Кения аралдарында. Бұл енді қазір енді жұрттың көбісіне әбден бізге негізделіп қалған жалпы не туралы, бұның бәрібір ертегі сияқты болған менде, бірақ түбінде сол Арабияда жатқан біз кемені тауып беру арқылы Нұх пайғамбардың кемесі қазақ жерінде тұрғанын дәлелденеді. Қазығұрттың кемесіне кезінде Шыңғысхан бабамыз бұл қазығұрттың ел білсе осында кемені ел тасына дейін тасып кетеді деп сонан нені бұздырып тастаған екен да қазықты. Енді алла ол бұздырғанда Шыңғысхан бабамыз оны әдейі өзі істеген жоқ қой, оны алланың аянымен жасалған. Ол жерде төбешік сияқты болу керек. Мен ол жерде болған емеспін, бірақ сол жерде бұрын қазық тоқтаған жер тастар шашылып жатқан төбешік болу керек. Екі төбешік болу керек. Маған солай көрсеткен. Міне осы екі төбешік сол кезде шүкір тас болған, сол таста бес белдеу болған екен. Шың сияқты түсініктеніп тұрған осындай. Ал қаулы болсын, бұл да енді көп дерек болды. Енді одан кейін келесі жираттау орны Сайрам қаласы болды, оның ішінде де біраз мазарларға барды. Сол айтып кетсеңіз білесіз ғой енді. Енді Сайрам деген кезінде 40 қақпалы Сайрам деген, онда негізгі 5 қақпа болған, сол бір қақпаның бірін Арыстан бабамыз салдырған дейді, оны бес парыз деп атаған екен. Сол әр қақпаларының аты болған кезінде енді Сайрам жалпы айналып келгенде ол да бекерден бекерін бұл жерде әлі біз құпиясы ашылған жоқ. Сол Сайрам қарашашана Ибрагим ата бәрі сол жерде. Енді бұл жерде тағы жатқан Мәриям анамыз сол жерде. Бардыңыздар ғой? Мәриям анамыз қазір өз жерде мына ұйғырлардың ғана шырақшы отыр дейді. Ұйғырлар ма сол жерде әлде
өзбектердің шырақшы бір не қойған, көбінесе өзбектің нелері жерленгенде мәриям анамыз сол жерде жатыр. Мен сол кезде әдеп барған кезде сұрағанмын, мәриям анамыз бұл кім деген кезде, бұл 2000 жыл бұрын дін таратушы деді маған, сөйтті бізге аталар солай деп айтты деп. Содан кейін мен алдымда енді бірдеме естісем, мен соның міндетті түбіне дейін жеткізуім керек та. Жұрт Құдайдан намаздан не сұрайтын болса, мен сондайларды сұрайтын едім да. Кейін маған келетін, сен сұрағың көп тұр деп. Мен сұрағым сондай болды да, намазын Алла Тағала маған сол Мәриям ананың есін жауап бермін, кім қайдан келді деген сияқты. Сөйтсем, қазір Дива Мария дейді, біздің сол Мәриям анамыз сол жерде жатыр. Енді Мәриям анамыз сол жерге жерленгеннен кейін, Мәриям анамыздың күйеуі мына арыстың бойында жатыр. Мына Ғиса пайғамбар туғаннан кейін күйеуге тиген ғой. Мінекей Ғиса пайғамбар туғаннан кейін Жүсіп сахаба болды, айналып келді дін таратушы. Ғиса пайғамбар інісі Жақып бәрі айналып келді, ол Сайрам маңында жатыр да. Мінекей сол жерде жатыр. Мәриям анамыз бірге келген. Сондықтан бұл неге олар келді? Христиан дін таратушылардың өзі осы Сайрамға келіп неге жерленді? Осының өзінде үлкен бір кие бар. Бұнда әлде Сайрамның әлі құпиясы көп, қазір тарқата берсе. Осыны біз енді кейін бұның бәрі мына осы қасиеттердің, мына көріпкелдердің осы бірлік жүйеге келу арқылы біз енді осындай нәрсеге, бұл неге біздің сөзім, мысалы менің айтқан сөзімді Қазақстанда 10 шақты, 20 шақты адам көру керек, білу керек та, өзін өзі Құдай соларға беру керек. Сол кезде айтады, мен де көрген едім ғой, мен де білген едім ғой деп. Бірақ осы біздің арамызда қазір өзара қазақтар бір бірімізді неге түсінбейміз? Өйткені біз бір текті аян көретін дәрежеге жеткен жоқпыз да, кітабымыз атауларының. Сондықтан біз бірімізді түсінбейміз да, біреуіміз кітаптан оқығанымызды айтамыз, біреуіміз ана біреуден естігенімізді айтамыз. Әркім өзі жынды болып алғанымыз да, сол 73 топ, 73 түрлі ана әртүрлі пікір талас, 73 түрлі көзқарас осы қазақ халқында бар. Көзқарасымыз. Келесі барған жеріміз Арыстан баб болды. Деген енді Арыстан баба туралы мен жазып жатырмын. Арыстан баба негізі ұлты тәжік. Мұхаммед пайғамбарымыздың аманатын алып келіп, Мұхаммед пайғамбардың жүзін көргенде, енді Арыстан баба сахабаға жатады ғой. Укашаш сахаба ең негізгі мына ер қоян негізгі сахаба, осы Садохас сахаба, Укашаш сахаба, осы бір алты сахаба бар. Соның ең негізгі Укаш ата мен Арыстан бабаның екеуінің дәрежесі бірдей. Екеуі біздің қазақ жерінен 30 сахаба, 3 әйел, 3000 жаяу әскер сол Бәдір соғысына барып қатысқан екен. Укаша сахаба бастап барған, ол тарихта бар, бірақ осының бәрін арабтар жойып жіберген, өйткені қазақтар Бәдір соғысына қатысқан осының сахабалары бар десе, өзі діннің несі қазығы бізге қарай ауады. Сонымен Мұхаммед пайғамбарымыз мына тарихат, мағрифат, ақиқатты оның бәрін белгісін алған, соның қасындағы сахабаларға көрсеткен, бірақ жалпы оның бәрін жасырын түрде болғанда соны үйретіп, Арыстан бабаға аманаттап, Арыстан баба келіп маған мың зікірді үйретті деген. Мың зікір деген де Алланы еске алуың түрі ғой. Мысалы сен қалай Құран оқу тәсілдері, мысалы Алланы еске алу. Біз зиратқа барып, яғни тәжік жерінен келген. Иә, мысалы ұлты тәжік дедіңіз. Ұлты тәжік, енді қазақтың баласы ғой. Ұлты тәжік. Енді сол кезінде мен осыған күмән, осында әдеппін деп осы зерттеп жүрген кезде мен қайта қайта Арыстан бабаның басына барып сұрайтынмын да, сіз кімсіз деп та. Осылай мен сұрақты солай қоятынмын да. Бұрын да жындылық қой. Жындылық қой. Иә, жындылық қой. Сіз кімсіз, маған соны көрсетіңіз, айтыңыз дейтін да. Енді Құдай білдіргенді ғана айтады ғой, қаяқтан Арыстан баба маған айта қояды, мен мынандаймын деп. Айтқысы келмейді, айттырмайды. Құдайдың үкімімен болады бәрі. Сонан сөйте мен өзім осы тазуалық, тақуалық бір жетілу арқылы сөйтіп кейіннен хабар келді, Арыстан бабаның ұлты тәжік. Оның аты Арыстан баба емес, аты бар оның. Оны әзір мен атын айтпаймын, оны болмайды. Сол Арыстан бабаның балдары бар, Дағыстанда жатыр, Өзбекстанда қалатын. Соның бір баласы Мәнсүр. Мәнсүрде мына Сунақтар тұрайды. Сунақ Арыстан бабаның немересі ғой, алып келді. 16 арабтан таратып қойып отыр да. Тәжіктен тарап отырған енді ұлты негізі түбі тәжік, 16-та енді қазір арабтан таратып отыр Сунақ атаны. Сунақ ата Мәнсүрдің баласы. Мәнсүр деген Яссауидің шәкірті болған Мәнсүр атамыз. Арыстан бабаның баласы, Арыстан бабаның 5 әйелі болған. Қалған балдарымыз Дағыстанда жатыр, Өзбекстанда. Мен бұның тізімдерін жасап қойдым оның бәрін. Кім екен, аты жөн, не деймін бәрін балдарының. Қанша ұрпақ тарағаннан кейін тарағанына дейін оны маған дерегі бар, тарихы бар.
Сонымен енді Арыстан баба сол айналып келгенде бізге осы сопылық жолды Иесауима үйретіп, Мұхаммед пайғамбарымыздан сахабалық жолды жалғаушы. Яғни сол кезде бізде мына масхабта болдық, мәтруде болдық, пәленден осылардың бәрі өзіне түсіп қалады да, біз сахабалық жолмен тікелей жалғанушымыз. Келесі барған жеріміз енді Иесауи Енді Иесауи бабамызды енді ол белгілі ғой тарихта оны, бірақ енді тағы бір құпия несі бар. Қазір реинкарнация дейді ғой. Реинкарнация деген кезде адамның мына жанды қайта-қайта келу, түрлену дегенді. Осы бізде қазір масхабшылар, бүкіл дін ғалымдарының бәрі жек көрініш етіп қойған, олардың бәрі Забурден келген, олардың бір дұрысым исламда жоқ деп Құранның бәрі қарап отырсаң, реинкарнацияны айтып кетеді де, Құранда тұр. Түсінген адамға да. Құран біздің осы оқиғаларды, осы нәрселердің бәрін жаңбыр сияқты сендердің араларыңда қайталанады дегенде. Сол сияқты біздің қазір осындай дәрежеге жетіп тұрған біз осы бұрынғы әулие әмбиелерінің рухынан, сонан бейнеленгенбіз мінекей. Сонан біз қайттан осында келіп жатырмыз, адам болғанымыз, біз соның бұтағымыз, біз бәрін өткен қазақ бабамыз, бөлшегіміз қазақ бабамыз, бүкіл әлем ғанды адам атадан тарайды да. Соны айт, сендерді бір адамнан таратып отырмын деп. Енді бір адам клеткадан клетка бөлініп шыға береді, шыға береді. Қарап отырсаң, енді сол енді анау соңғы клетка бастап клетканың тармағы ғой. Қайталап тұр ғой. Көшірмесі ғой. Жаңағы Адам ата мен Хауа анамыз қазақша сөйлеген деп қояды. Я, бұның бәрі жалған нәрсе. Қазақша сөйледі деген қазір бүгінгі қазақ тіліміз, бүгін қазақ тіліміз осыдан 100 жылғы тілден бөлек. Бұрын осы 100 жылғы тілден анау тұрған бөлек. Соның бәрін айналып келгенде ең анық біздің тіліміз бір 3-4 ақ, 5-6 ақ келеді, 5-6-дан кейін бір ақ тілге келеді да. Ол тіл не ол? Ол тіл бұрынғы қазір ол тілдің негізі қазақ халқында отырар кітапханасында кітапты жатыр. Ол қоғанда біз әлі жетеміз. Яғни ян деген, сим деген екін болған. Екіннен тарайды да. Сонан екі таңбалы алфавит болған. Сол екі таңбалы алфавит әліппе қазақ халқында болғанда ол қазір қаяқта жатыр? Жапонияда тығылып жатыр. Жапонияда екі таңбалы алфавит деген бар. Соны кімдер мына наймандарға беріп жіберген, солар алып кеткен. Оның енді қалған несі отырар кітапханасы жатыр. Кир бабаның жазбасы деген сонан тарайды да. Кирилица деген. Біз қазір кирилицаның өзінде үлкен құдірет тұр ғой. Қазақта тұр оның құдірет үні. Бірақ осын жоғалтым. Енді Иесауиға келетін болсақ, мен тағы бір енді жұрттың арасында бір не болсын ойланып жүрсін. Иесауиға өзі айтып кеткен, ұрпағым деп мені кеп өпті деген. Мұхаммед пайғамбар деген хилуатқа кіргеннен кейін мені дейді ұрпағым деп кеп құшақтап өпті деген. Айтып тұрған жоқ па? Сонда Иесауиға өтірік айтып кетті ұрпағым деп өпті деп тұрған сөз, яғни Мұхаммед пайғамбарымыздың жер бетіне қайттан бейнеленуі осы Иесауимыз болады. Мінекей. Мұхаммед рухы Мұхаммед, яғни сенің енді сенің балаң, сенің нең емес деп кім айтады? Сенің балаң ғой, сенің рухың бейнеленіп тұр ғой. Алдында әулиелер туралы айтқанда енді ол сенің мынау материалдық тұрғандағы, енді сенің мына рухани тұрғандағы ол да өнім береді. Ол да тылсымда бөлінеді. Сенен тағы да қаншама деген болды. Мына алталаш дегеннің өзі сонан пайда болған екен. Бұл рухани тұрғы, метафизик тұрғыда, яғни біз ертең өмірге сендер Ясин сүресінде 36-шы аятта жаратылған адамдар қайта жер басады деген. Сол қайта Мұхаммед пайғамбарымыздың қайта жер басуы Иесауи бабамыз болады. Болған Иесауи бабамыздың қайта жер басуы тағы осы мына қожалардың ішінде бар. Оны кейін тарқата береміз. Ал енді Арыстан бабамыздың қайттан жер басуы пірбек етеді. Міне, осында құпиялар бар. Енді оны ертең мен енді қазір шет жағасын айтым, оны тарқатып айта бастаған кезде бұл жерде қазақ халқы үлкен бір не пайда болады да. Талайлар мен боқтауым мүмкін не айтып жүр деп. Онсыз да боқтап жатыр. Жамандап жонда деп жазып жатыр. Маған негізі аға, мен туралы не айтып жатқан керек емес. Не ойлап жатқан керек емес та. Мен не адамдар туралы ойлаймын екен, сол маған жақын. Енді бұны осында осыған тоқталып кетейік. Мына бұл жерде мына кім мына қазақта бар ғой жаңағы, кімді жаңағы жақсы адамды ғана әңгімелейді, жаман адамды ешкім әңгімелемейді да. Себебі неге? Жаман адамды ол ешкім керек етпейді, жақсы адамды әңгімелейді, ол Құдайдың көзін солған сынағы. Сен жапа көресіңдер дегенде ағайын туған, сен ағайын туғандарыңды жапа көрмесең, өйткені ол қалай мына қуат алмасу деген Иесауи бабамыз осыны ашықтан айтып кетті. Кім сені жамандаса, сен көңілді бол деген. Қарайсыз, кім сені жамандаса, көңілді бол. Енді қазір бір қаншадан біз күнәкар пендеміз.
арам жедік кезінде, рас қой, күйдірлік күнән жасадық, осындай сәветтік тұрдың, орыс сияқты өмір сүрдік қой енді, сөйтіп жүріп, сол күнәлердің бәрін, бір 5-6 жылдың ішінде, бір 10 шақты жылдың ішінде қалған қысқағаны өміріміз қалған екен, кім біледі қай күні өлетінімізді, сол уақыттан біз сол күнәнің бәрін біз ақталып үлгереміз бе? Үлгере алмаймыз ғой. Бірақ енді оны ақталуға өзіміз туысқандарымыз көмектесті ағайындарым. Соны Алла Тағала осындай қып дәрежеңді көтерген сайын сен жамандайтындай көбейді. Яғни сен күнәңді олар өзіне алады. Мен қайта қуанам, көрдің бе? Ауырлап жүрген кезде мені әңгілесе екен дейін де. Біреулер әңгілеп отыр десе, мен қуанам, бірақ кейде ана жастарға сөйтіп не ватқан кезде ұрысып тастаймын. Өйткені оларға бергім келмейді де. Керек жоқ оларға менің ана ауырлығым, мен жүгім. Олар не өкен, ана боқтағандарға кейде мен қарама-қарсы ұрысып тастаймын да. Үндемей қалсам, ол мені ана кезінде өзімнің біреуге осындай сөккендерім бәрі соған барайын деп тұр ғой. Сондықтан оған мен қайтып аламын да өзімнің күнәмді.